Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Здравствуйте, ученики. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы нәтиже сабақ. Мен не үйрендім? Бірінші тапсырма, балалар. Сіздерге 3 мультфильм берілген. Бұл қай мультфильмнің кейіпкерлері? Соны тауып көрейікші. Бірінші бізде Кот сапағақ мультфильмі, я етіктегі мысық. Екінші бізде Маша медведь, Маша мен аю. Үшінші бізде Алдар көсе мен бай. Оқушылар, енді осылардың, яғни мультфильмдегі кейіпкерлердің киімін атауымыз қажет. Бірінші бізде мысық, я, мысықтың басында қалпақ, аяғында етік. Екінші бізде Маша, Машаның басында орамал, үстінде көйлек. Үшінші бізде Алдар көсе мен бай. Яғни Алдар көсенің басында бізде тақия, үстінде жейде, аяғында етік. Я, байдың басында бізде тақия, үстінде шапан берілген, балалар. Екінші тапсырма. Мәтінді оқы. Оны негізге алып, мәтін құрастыр. Ал, балалар, мұқият тыңдаймыз. Менің сүйікті киімім. Моя любимая одежда. Менің жаңа көйлегім бар. У меня новое платье. Көйлегім қызыл түсті. Мое платье красное. Көйлегім әдемі. Мое платье красивое. Қызыл көйлекті жиі киемін. Я часто ношу красное платье. Ол менің сүйікті көйлегім. Она мое любимое платье. Балалар, енді осыған қарап, сіздер де осындай мәтін құрастыруларыңыз қажет. Келесі тапсырма, балалар. Төртінші тапсырма. Суреттегі шырындарды ата. Яғни бізде қандай шырындар берілген екен? Бірінші бізде алма шырыны. Екінші бізде қызанақ шырыны. Үшінші бізде сәбіз шырыны. Жарайсыздар, балалар. Келесі тапсырма бізде, балалар, жазылым. Дәптерге орындаймыз. Пишем тетрадь. Берілген сөздермен сөйлем құрап жаз. Яғни, ребята, вы с этими словами должны составить предложение. Бірінші берілген сөз бізде шаш, волосы. Екінші бізде күртеше, куртка, қыз, зима, шырын, сок. Осы 4 сөзбен, балалар, сіздер 4 сөйлем құрастыруларыңыз қажет. Сабақ аяқталды, рахмет.